Орындағандағы, орындалған арманыңыздағы сіздердің көңіл күйлеріңізді көргім келіп отыр. Орныңыздан тұрып, еркін тыныс алып, өзіңіздің ойыңызда жүрген арманыңыз сізге қол жетім жерде тұр деп елестетіңіз және жоғарыға қараңыз. Қолыңызды созыңыз. Сол арманыңыз сіздің қол жетім жерде. Созамыз қолымызды. Иә, қолымызбен арманымызды алып жатырмыз, құшағымызға салғандай алып, қуанып, арманыңыз орындалып жатыр сіздің. Иә, қолыңызды аяғыңыздың ұшымен секіріп алайық та, арманыңыз қолыңыз ұшыңызда тұр ғой. Секірсек жетеміз ба? Жетесіз секірсеңіз. Сезініңіз соны кішкене. Алып және оны құшағымызға қысып, бір сәт болса да біз сол арманымызды орындаған күйде тоқтаймыз.